Кырым-татар милли нағышы. Бу дөнья мәдәниетінің уникаль бір одиссесыдыр. Милли нағышымыз Кырым тарихыны, халқымызның яшайышыны акс еткен кадими эл ишыдыр. Мутихасысларның айтқанына көре, бір нағышта бір озуне хас сыр сақлы екен. Бойлелікнен Кырым этнографик музейінде де «Мозаика народов Крыма» серлевалы экспозицияда керчектен де біздің милли текстиліміздің гүзелден-гүзел нумунелері тағдым етілді. Бу нағыш нумунелерні уникаль саймақ мүмкіндір. Чүнки Кырым-татар милли нағышы халқымыз иле узви бағлы олып, онненде инкишаф етейді. Милли нағышымыз хақында мераклы малюматнен біз иле Кырым этнографик музейінің кычык илми хадимы Марина Бариева пайлашты. У нас в комплексе представлены как тканые изделия, так и изделия вышитые. Что надо понимать? Вышивка имеет множество самых разных техник, среди которых самое известное, пожалуй, татар и шлеме, так называемое одностороннее шитье по ткани. Эвели зелден бір Кырым татар қызы та балалықтан, яни 9-10 яшындан башлап, озыне келінлік шейлеріні азырламақ керек еді. Әбетте, келінлік шейлері эксериетле бұ гүзел еті безетілген, венағышланған басмалар олған еді. Әмде ән мерақлысы шунда ки, қышчықлар шу орнеклеріні оз аналарындан, биталарындан огреніп келе еділер. Яни нағыш техникаларының чешітлігі тамам несілден кече еді. Важно отметить, что только текстильных изделий в приданном крымско-татарской девушке было порядка 200-400 изделий. Именно поэтому с раннего возраста она и начинала себе его готовить. В обязательный набор подарков, так называемый докус, от числа 9, который невеста дарила жениху при обряде обручения, входили 9 подарков, предназначавшихся для жениха, для мужчины. Мисал үшін, яш қыз мұтлақа оз олажақ киеуіне тойлық учқур атлы құшақны нағышламақ керек еді. Бұ құшақ генч оғланны яман көзден, вечешіт зарар ве назарлардан қорчала еді. Чүнки бір шейні нағышлағанда қыз мұтлақа дуа оқымақ керек еді. Надо понимать, что каждый орнамент несет в себе определенный смысл. Например, если мы говорим о самом распространенном орнаменте в крымско-татарской вышивке, это роза гуль, которая может совершенно по-разному изображаться, от бутонов и до полностью распустившегося цветка, то тут надо понимать, что такая вышивка, скорее всего, была на элементе одежды, который принадлежал замужней женщине. Если мы говорим, например, о девушке, которая готовится стать женой, то на ее элементах одежды изображался так называемый орнамент баден, то есть миндаль. Если мы говорим о мужчине, то в орнаментике крымско-татарской традиционным символом мужским считается изображение тюльпана. Мы знаем, что в исламе также тюльпан является символом Аллаха, но кроме того это исключительно мужской символ. Керчектенде, біздің милли нағышымызны уникаль деп сайсақ, янылмамыз. Чүнки мен белесем Кырым татар нағышы қойымчыларының ішіне бензеген, ве айры бір усталықны талап еткен, назик бір эл ишыдыр.